Облысымызда жалпы білім беретін пәндер бойынша оқушылар олимпиадасы басталды. Республикалық білім сайысының облыстық кезеңі тұңғыш рет электронды форматта өткізіліп отыр. Бұған мектепішілік және ауданаралық олимпиадада топ жарған 700-ге жуық оқушы қатысуда. Дәстүрлі олимпиада 12 пән бойынша өткізілуде. Білім сайысының бірінші күнінде оқушылар физика, химия, математика, информатика, биология және география пәнінен тест тапсырып бақ сынады. Жаңа форматта бастау алған олимпиадада оқушылар тапсырмаларды ел үміті цифрлық онлайн платформасы арқылы орындады. Жалпы білім беретін пәндер бойынша 9-шы, 10-шы, 11-ші сынып оқушылар арасында республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі басталды бүгін. Олимпиада 6 күнге созылмақ, оның ішінде 2 тур бойынша дағдыстану математикалық және қоғамдық гуманитарлық бағыт бойынша 15 пәнді қамтылатын болады. Олимпиадаға биылғы жылы 695 оқушы қатысады деп күтілуде. Сондай-ақ олимпиадаға қатысқан оқушыларға 2 сағат уақыт беріледі. Олар осы уақыт ішінде ешқандай құралдардың көмегінсіз тапсырмаларды орындап шығуы керек. Мен Атырау облыстық ұлттық гимназиясынан келіп отырмын. Бүгінгі олимпиадаға қатысушымын. Жалпы бүгінгі олимпиаданың форматы электронды формат түрінде өтуде. Барлық қарсыластарыма сәттілік. Менің жалпы пәнім химия пәні. Дайындығым өте керемет, жақсы, жоғары деңгейде. Осы олимпиада басталады деген күннен бастап жоғары деңгейде мұғалімдермен бірге дайындалып осы олимпиадаға келіп отырмын. Я пришла сегодня на Олимпиаду. Сегодня проводится областной этап республиканской Олимпиады. Бүгін Пәндік республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі өтіп жатыр. Мен математика пәнін таңдадым. Ұзақ уақыт бойы ұстазыммен осы сайысқа дайындалдым. Өзімнің жақсы көрсеткіш көрсететініме сенімдімін. Өзіме және басқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Білім сайысының ашықтығы мен әділдігін бақылау үшін арнайы орталық YouTube желісінде тікелей трансляция ұйымдастырған. Бейнебақылау жүйесі арқылы ата-аналар мен мамандар тестке қатысушыларды сырттай көріп отырады. Сыннан сүрінбей өткен мектеп бітіруші түлек арнайы белгіленген жоғары оқу орнына тегін білімге жолдама алады. Нұрайым Рүстемқызы, Қуанышбек Бергенұлы, жаңалық қызметі.